Устаздық жолында аянбай қызмет етіп, мыңдаған шәкірттерді білімнәрімен сусындатқан ардагер устаз Мария Пащенко 5-ші желтоқсан күні 100 жасқа толды. Сұрапыл жылдармен қатар тәуелсіздік жылдарының куәгері болған ардагер Ұлы Отан соғысы жылдарындағы қажырлы еңбегі үшін еңбек ардагері, Қазақ КСР халық ағарту ісінің үздігі және көптеген құрмет грамоталарымен марапатталған. Ал 2017 жылы Бөрлі ауданы және Ақсай қаласының құрметті азаматы атағына ие болды. Ұстаздардың ұстазы болған педагогикалық еңбек ардагерінің ғасыр тойына арналған мерекелік шара өзі қызмет атқарған нөмірі 1-ші жалпы орта білім беретін мектебінде ұйымдастырылды. Аудан әкімінің орынбасары, бөлім басшылары мен қызметкерлері, мектеп мұғалімдері, жас мамандар және оқушылар қатысып, ардагерге өз ілтипаттарын білдірді. Дайындалған сый-сияпаттарын табыстап, тілектерін жаудырды. Аудандық ардагер ұстаздар кеңесінің төрайымы Роза Ахметова Батыс Қазақстан облыстық білім басқармасы басшысының алғыс хатын табыстады. Уважаемая дорогая наша Мария Никифоровна, сегодня... Құрметті Мария Никифоровна, бүгін ауданымыз үшін ерекше күн. Бүгін сіздің 100 жас мерейтойыңыз аталып өтетін күн. Ғасырға жеткен жанды мерекесімен құттықтау біз үшін үлкен бақыт. Бір ғасыр өмір сүру екінің біріне бұйыра бермейтін биік шын. Соның басына шығу жолында сіздің ғұмырыңыз түрлі қиындықтармен, қуаныштарға толы болды. Көптеген жылдар бойы мектепте ұстаз болып, еңбек етіп, мыңдаған шәкірттердің жүрегіне білім нәрін құйдыңыз. Ауданымызда бүкіл саналы ғұмырын ұстаздыққа арнап, осы күнге дейін өз өнегесімен бөліліктерді тәрбиелеп келе жатқан ұстаз барын мақтан етеміз. Мерейтойыңыз құтты болсын. Мария Никифоровна Пащенконың еңбек жолы 1941 жылы Успен ауылының бастауыш мектебінің менгерушісі қызметінен басталды. Кейіннен ауыл және қала мектептерінде мұғалімдік қызметін жалғастырды. 36 жыл педагогикалық қызмет атқарып, 1977 жылы зейнеткерлікке шығады. Үш қыздың анасы Валентина және Людмила есімді қыздары анасының жолын қуып, мұғалімдік қызмет атқарған. Қазір зейнетте. Мама у нас исключительный человек. Она... Анамыз ерекше жан. Ол барлық жағынан талантты. Есте сақтау қабілеті жоғары. Бізге ол үлгі. Біз оның айтқанын бұл жұтпай орындаймыз. Өйткені ол өте әділетті. Өте еңбек қор жан. Әрқашан жаттығулар орындайды. Үй шаруаларын жасап жүреді. Әрине шамасы келгенше. Сондықтан да оны қатты жақсы көреміз. Бүгінгі мерекемен құттықтаймыз және мақтан етеміз. Анаргүл Көшербаева, Майя Мирова, Азамат Бабагужиев, Қарашығанақ телеарнасы.